Қарындағы майды жылдам ерітетін 4 жаттығу. Жаңа жылға дейін орындасаңыз, қыпша бел боласыз. Қарын шығарып семіру әйелге де, еркекке де, кәрі мен жас балаға да жараспайды. Ол сонымен қатар денсаулыққа да зиян. Тіпті асыл пайғамбарымыз Мұхаммед те 100 хадисінің бірінде үмбеттерім үшін ең қатты алаңдайтын жайларым қарын шығарып семіру, ұйқышылдық және жалқаулық деген екен. Ендеше медицинада да дінде де құпталмайтын қарынға жиналған майға немқұрайлы қарамайық. Онымен дер кезінде күресіп отырған жөн. Ол үшін арнайы фитнес тренер іздеудің қажеті жоқ. Біз қыпша бел қылатын жаттығулар арасынан үйде жасауға болатын әрі жылдам әсер ететін 4 жаттығуды тауып қойдық. Тек күнделікті орындап тұрсаңыз болғаны. Бірінші жаттығу. Төсеншісіне аяқтарыңызды созып отырыңыз. Аяғыңызды шамаңыз жеткенше жоғары көтеріңіз. Еденде тек жамбас қана тұру керек. Алдыңызда орындық тұр деп елестетіп, аяқтарыңызды ойыңыздағы орындық үстіне қойыңыз. Осы қалыпты сақтап, қолдарыңызды кеудеге жинап ұстаңыз. Оңға солға кезек-кезек бұрылыңыз. Жаттығу барысында еркін, қалауыңызша тыныс алуыңызға болады. Жаттығуды 1 минут орындауыңыз керек. Жаттығуды орындап болған соң бастапқы қалыпқа оралып, келесі жаттығуға дайындалыңыз. 1-2-3 бастаймыз. Уақыт кетті. Екінші жаттығу. Бүгінде барлық адамның үйінде диван бар. Диванға отырыңыз. Қолдарыңыз бен диван тұстап отырып, аяқтарыңызды еденнен көтеріңіз. Ауаны мұрынмен сыртқа шығара отырып, тізені бүгіп, санды кеудеге қарай жинап жақындатыңыз. Лажы болса, осы кезде қарын бұлшықет терін ішке тартуға тырысқаныңыз дұрыс. Тыныс алумен бірге аяқты далға созасыз. Бірақ еденге тегізбеңіз. Жаттығу 30 рет жасалады. Дайын болсаңыз, бастаймыз. Yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane. Making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Бәрекелді, ендеше үшінші жаттығуға көшеміз. Төсенішке шалқаңыздан жатыңыз. Тізені бүгіп, табандарыңызды еденге қойыңыз. Оң аяқты сол тізенің үстіне қойыңыз. Сүйретке назар аударыңыз. Сол қолыңыз бен желкені, ал оң қолыңыз бен қарынды ұстаңыз. Кеудені еденнен көтеріп, сол қол шынтағын оң аяқтың тізесіне жеткізіңіз. Әрине, бастапқыда шамаңыз келгенше шынтақты тізеге жақындатуға болады. Осылай жаттығуды 15 рет орындаңыз. Сосын керісінше, сол аяқты оң аяқ тізесінің үстіне қойып, оң қолмен желкен ұстап, дәл осы жаттығуды қайтадан 15 мәрте жасайсыз. Ендеше іске сәт, 1-2-3, уақыт кетті. Going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots if I miss off.
forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Fat energy is like a poison, needs a man antiseptic. Тамаша, төртінші жаттығуға көшеміз. Шалқаңыздан жатып, табандарыңызды бір-біріне тиістіріңіз. Қолдарыңызды жамбас тұсына еденде ұстаңыз. Екі қол үшін бір-біріне жақын қойыңыз. Аяқтарыңызды жоғары көтеріп, бастапқы қалыпқа оралыңыз. Жамбасты еденнен көтеруге тырысыңыз. 15 рет қайталайсыз. Дайын болсаңыз, бастаймыз. Ереже, бұл жаттығуларды күнәра орындаған дұрыс. Ашқарынға таңғы астан бір сағат бұрын немесе кешкі асты ішіп болған соң 2 сағаттан кейін орындаңыз. Қыпша бел болғанша жаттығуды орындауды жалғастыра беріңіз. Егер кешкі асты мүлдем ішпейтін болсаңыз, нәтижесі жылдам болады. Ескерту, жүкті әйелдерге, омыртқасында жарақаты бар науқастарға бұл жаттығуларды жасауға болмайды. Құрметті көрермендер, біздің арықтауға арналған жаттығулар деп аталатын плейлистімізде арықтауға арналған өте тиімді жаттығулар бар екенін естеріңізге саламын. Мысалы, пресс шығаратын тиімді жаттығулар, қарының төрт түрі және оның кетірудің жолдары, диета арқылы арықтау жолдары, арықтаудың супер тәсілдері, аяқты арықтатуға арналған жаттығулар, арықтауға арналған тиімді жаттығулар, ішке тұру, пресс шығару, арықтаудың жапон әдісі, сондай-ақ әйел омырауын көтеріп, қалпына келтіретін 6 жаттығу. Осы жаттығуларды жасап, сымбатты әрі сау болыңыз дегім келеді. Назарларыңызға рахмет, аман, сау болыңыздар. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.